Мажарлар біздің көшпенді халық болатынбыз. Мажарлар бұяққа бұл 9-шы ғасырда көшіп келген. Біздің бір кезде жайлап жүрген, ата-бабамыз жайлап жүрген далалар, өзендер, ол қазір батыс Қазақстанның территориясында тиісті. Мысалы, Жайық, Еділ, ары қарай барсақ жаңағы қазір ноғайлар жүрген Қобан, Тана, орысша Дон дейді, Тана өзендері. Мен ойлаймын, біздің ата-бабаларымыз негізі мажарлардың шыққан жері батыс Қазақстан территориясында болған. Екіншіден мажарлар бәрі көшіп келген уақытқа дейін ол жерде тұрған сол Еділ жайықтың батыс жағында тұрған қыпшақтарменен тығыз байланыста болған деп білем. Сондықтан біздің түпкі мәдениетіміз, ата-бабалардың салт-дәстүрі, түпкі мәдениетіміз, әуезек әдебиетіміз, соның бәрі де осы қыпшақ халықтардың түпкі мәдениетімен өте тығыз байланысы бар, көп ортақ мәдениетіміз бар. Сол ортақ мәдениетті жақсылап зерттеп шығарғым келеді. Кітаптарды жазып, ол бір жағынан наным сенімдер, біздің ортақ наным сенімдер де бар. Тағы бірі жоспарымыз бір Агош Гергей деген досыммен біз мысалы ноғайлардың қазақтарға өте жақын болған, тіл бір болған ноғайлардың өлеңдерін, ән дәстүрін зерттеп келеміз 10 жылдан бері. Содан бері сол ноғайлардың арасында табылған әндер, мелодиялар, аңдар арасынан 30-дан астам, 30-дан артық ортақ мелодиялар шыққан. Бұл не растайды? Бұл екі елдің арасындағы тығыз байланыстарды растайды. Сол біздің екі елдің арасындағы әдет ғұрып салт-дәстүрлерінің арасындағы ортақ элементтер, ортақ рухани байлығымыз жөнінде ғылыми жұмыстарды жасым келеді. Және екінші жағынан Венгриядағы мажарлар, сол қыпшақтар болсын, ноғайлар болсын, қазақтар болсын, осы жалпы бізге туыс болып келген көшпенді халықтардың мәдениетіне қатты қызығады. Бірақ өкінішке қарай ол жөнде мажар тілінде жазылған ғылыми жұмыстар өте аз. Сондай ғылыми жұмыстарды да жазу керек жалпы қазақтардың. Енді қыпшақ, байырғы қыпшақтардың мәдениетін, тілін сақтап келген халықтар, қазақтар, ноғайлар, қарақалпақтар сол үшеу. Басқа түрк халықтар, олар оғыздардан таралған бі, олар отырықтасып жаңағы Иран халықтармен көп араласқан бі, Азербайджандар, ирандықтармен көп араласқан, түрктерді жергілікті халықтармен, Анатолияның жергілікті халықтармен көп араласқан, Орта Азиядағы өзбек, ұйғыр халық ол жаңағы тәжіктерменен, сарттарменен араласқан. Таза көшпенді қыпшақ мәдениетін сақталайын жаңағы мен айтып өткен аталмыш үш халық. Олардың енді башқұрттар да біздің
оларды мажар, байырғы мажар тарихына, мәдениетіне байланысты өте көп жақсы мұраларды сақтап келген халық. Мен жаздым, шығардым. Бұл Армин Ван Бери, бірінші қазақтарды зерттіп келген мажар адам. Ол момын мұсылман болып, сопы болып киініп, дәрвиш, сопы болып киініп, Орта Азияға барған. 1863 жылы. Және Қызыл Ордадағы қазақтар жөнінде мол жазған. Көп қызықты материалды да қалдырып кеткен. Сол Қызыл Су, Қарақалпақстан, Аралдың өңірінде жүріп, бұл кісіменен танысу алған, өзі Конградтан шыққан өзбек адам. Исхак молда. Сол екі дос болып, бұл Исхак молла Армин Ван Берині үлкен діни адам дәрбіш болып сыйлағасын, оға ертіп кеткен. Оған ертіп кетіп, Мажарстанға келіп, кейін осы Мажарстанда қалып қалған, өзі кітапханада, біздің академия кітапханасында кітапханашы болып жұмыс істеп келген кезде, мажарлардың бір байырғы несі бар, байырғы аңызы бар, бұл жөнінде. Екі мажар, Хунор менен мажар, Хунор мен мажар, екі мажар, бір бұғын артынан бұғыны қуып жүріп, бірақ ол бұғы енді шынында бұғы емес, аруақ болған. Аруақ. Сол бұғы не деді? Ғайып болған, ғайып. Сол ғайыптың артынан қуып жүріп, біздің жерімізге көшіп келген деген аңызымыз бар. Сол соны бұл кісі Исхак молда өзінің өзбек тіліне аударған екен. Мен соны бірақ венгер орфографиясы менен жазғанда, оны ешкім оқи алмайды, мен соны қағазға түсіріп, қазіргі өзбек тілге көшіріп алдым. Бұлай деп басталады. Енінің оғыллары шықтылар ауға, ауларыны қашырып түштілер дәшітке. Хунор мажар деген екі палуандыр, Немродтың оғылыдыр, екі бұрадыр.